Қазақстанның қарулы күштері коронавирус инфекциясымен күрес шараларына жұмылдырылды. 250 әскери дәрігер дайындықтан өтіп, қызметке дайын отыр. Денсаулық сақтау министрлігінен пәрмен келсе, дәрігерлер мен медбикелердің арнайы тобы іске кірісет. Еңбек демалысындағы және іссапардағы барлық медицина қызметкері шақыртылды. Қазірдің өзінде бірнеше өңірде қоғамдық орындарда зарарсыздандыру жұмыстарына әскери бөлімшелер тартылды. Біздің тілшілер елордадағы әскери клиникалық госпитальдің дайындығын көріп қайтты. Сырттан кірген науқас осыдан кіреді де, мында бірінші инфекция маманы, инфекционист дәрігердің бірінші қарауы осы жерде жүргізіледі. Әскери клиникаға жеткізілгендер бірден кіреберістегі бөлмеге өтет. Себебі сырттан келген адам госпитальдың басқа бөлімдері арқылы жүрмеуі тиіс. Бұл жерді медицина тілінде фильтр дейді. Дәрігер осы жерде қабылдап, дене қызуын өлшеп, тыныс алу жолдарын тексереді. Ауру белгілері байқалса, бірден ем қабылдау бөліміне жатқызылады. Оның да өз ережесі бар. Науқастан коронавирус инфекциясына күмәндік тудыратын жағдайда бұл сыртқы есік ішкі есік, бөлімшеге өтетін есік жабылады. Науқасты ары қарай өткізуге бізде қақымыз жоқ. Сондықтан дәрігер, инфекционист дәрігер, осы бөлмедегі адамдар барлығы мынау бірінші типтегі коронавирусқа арналған қорғаныс костюмі деп аталады. Бұл жерде көзге киетін көзілдірік, бетперде, басқа киілетін шапке, үстіне киетін толық костюм, комбинезон, аяғына келетін бахиласы бар. Әскери госпитальда инфекция жұқтырғандарды емдеуге және олармен байланыста болғандарды оқшаулауға қажеттінің бәрі бар. Инфекциялық бөлімшеде 4 сырқатқа арналып, 2 изолятор жабдықталған. Арнайы медициналық бокс бар. Сондай-ақ жансақтау бөлімшесіне де қажетті құрылғылар қойылған. Жансақтау бөлімшесі өзі 8 кереуеттік бөлімшеден тұрады. Бұл жерде 3 палата бар. Мынау ең үлкен палатасы болып саналады. Бұл жерде 4 науқас бір мезгілде бір уақытта ем қабылдайды. Сондықтан әр көріп тұрғандай, әр кереуеттің басында өзіне арналған аппараттары бар. Бұл тыныс аппараттары, ИВЛ аппараттары дейді. Сондықтан қазіргі заманауи осы уақытқа сай. Производство Соединенных Штатов Америки. Мұндағы барлық жабдық Америка Құрама Штаттарында, Германияда жасалған. Өкпені жасанды желдеткіш құрылғылары интеллектуалды режимде жұмыс істейді. Бұл жерде бірден 8 науқасты емдеуге мүмкіндік бар. Қорғаныс министрлігінің әскери госпитальдары мен лазареттері карантиндік оқшаулауға дайын тұр. Бұған қоса тағы 5 әскери медициналық бөлімшені жасақтауға мүмкіндік бар. Ал әскери дәрігерлер қайта оқытылып, қауіпті індетті емдеу әдістерін меңгерді. Әскерилердің қауіпсіздігі де басты назарда, дейді клиника басшылары. Для безопасности самих военнослужащих. Әскерилер мен олардың отбасы мүшелерінің өмірі мен денсаулығына қауіп төнбеу үшін сақтық шараларын барынша күшейтіп жатырмыз. Қорғаныс министрі бұл орайда нақты тапсырма берді. Елімізде жүздеген әскери қызметкер бар. Олардың саулығы маңызды. Әскери медицина мамандары бар күшін салып жатыр. Күнделікті тексеріп, мониторинг жүргізіп отырамыз. Әскери қызметкерлер қорғаныш құралдарымен және қажетті дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілген. Елдегі барлық әскери бөлімшеде медициналық пост қойылды. Әскери нысандарға карантиндік және шектеу шаралары енгізілді. Сондай-ақ шатырдағы дала госпиталі дайын тұр. Еліміздің кез келген өңіріне жетіп, 4 сағаттың ішінде орнату мүмкіндігі бар. Ақсәуле Байменшина, Аят Дүйсенбаев, хабар 24.